Бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Короче, сразу герой деген событиядан короче, 500 очко ма, 600 очко ма бар, содан пак ашып жіберейік. Так, ең бірінші Фабио Вера дейді, ешкім түспеді. Так, видео шығармауға көп болды, достар, себебі вообще уақыт болып жатырған жоқ. Так, келесі пак. Аргентина, ЦВД, Рома, Дибала. Короче, достар, 86 Дибала, 600 мың тұрады екен, нормально. Так, кеттік келесі. Так, давайте, достар, тез 100 подписчикке жеткізіп тастайық, шамалы ғана қалды. Кім жазылмады, астындағы қызыл подписаться деген кнопканы басып, жазылып, лайк басып, осы видеоны до конца көріп, комментарий жазып, басқа да аккаунттарың болса, сонымен де жазылып кетсеңдер болады, достар. Так, мынау Лига чемпионов пагы, достар. Қазір бізде шамалы интернет қатып жатқан секілді. Так, күте тұрайық. Аргентина, ЦЗ, Бенфика, Отаменди ғой, иә? Иә, Отаменди 83, 183 мың тұрады екен. Так, әлі екі рет аша аламыз осыдан соң. Так, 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 так. Walkout. Испания. ЦАП. Бетис, Иско екен. Енді екі рет аша аламыз. Ема, достар, нормальный игрок вообще беріп жатқан жоқ. Че-то мен фифада енді көп игрок түсіре бермеймін, достар, көп жолым бола бермейді. Так, Бразилия, ЛВ, Ал Хилал, Неймар Джуниор. 4 миллион тұрады, бірақ ол сатылмайды, по-моему, иә? Иә, сатылса, негізі жақсы болатын еді, бірақ сатылмайтын секілді. Так, ең соңғы пак бұл бізде Рекордс дейді, Нидерланды. Ешкім түскен жоқ, достар. Дирижер деген не екен? Так, а, мына жерде там жетон дирижера дейді, там нотаның жетоны 5 штук. И былай соны типа квест қылып өтеді екен, иә, достар. Так, бұл енді маған қатты қызық емес, достар. Мен деген қазір фифада тек қана пактар ашып и равный игра сондай ойнап қана жүрмін, достар. Былай события өтуге уақытым жоқ, достар. Так, енді магазиннен самоцветовқа давайте пактар ашайық. Так, енді 5000-ға сразу аша салуға желание жоқ, достар, өйткені сразу бізде дым түспей қалуы мүмкін. Сондықтан да 1250-ден бір үш рет па, төрт рет па ашуға болады, иә, сондай ашық лучше. Так, лучшее событие менікі 1250-ден тұр ғой. Біз төрт рет аша аламыз ба? Жоқ, а, иә, төрт рет аша аламыз, достар. Так, кетті. Walkout. Уругвай, ЦП, Реал, Вальверде, 88. Опа, достар, 1 миллион тұрады екен, иә. Еще тағы да игроктар түскен, нормально. Так, мына квестті алып тастайық, мынаны тоже аламыз, мынаны тоже аламыз, 50 самоцвет. Так, мынаны тоже аламыз. Опа, мына жерде пак бар екен, достар. Ой, ой, дым түскен жоқ. Хи. Так, звездный абонементте тағы да бір пак бар екен, оны да алып тастайық. Так, все, алып тастадық, достар. Так, герой деген событияға кірдік, достар. Так, бұл жерде тағы да қара шығатын не бар екен? Так, дирижер, бұл бағанағы, қызық емес. Так, основной. Так, бұл жерде тоже дым жоқ. Операция героев. Так, бізде тағы да біреу жаңа берді, давайте соны ашайық. Так, Бамба, Бамба дейтін футболист, достар, сондай түсті бізге енді. Так, давайте енді пак ашып көрейік. Так, 96, 97-ге жетпейді бізде вообще. Так, 89, 97-ге бізде жетіп тұр екен. Давайте, кеттік, ашамыз. Твоя игра комикс версии дейді. Так, walkout. Так, мына елді білмедім. Вратарь. Мына команданы білмедім. Так, Хаверц бар, еще 6 миллион тұрады, бірақ ол тоже сатылмайды, достар, өкінішті, әрине. Так, опа, Лига чемпионов бізде. Испания, ЦП, Сити, Родри ғой, иә? Иә, достар, Родри 95, нормально, 42 миллион тұрады, бірақ ол тоже сатылмайтын секілді, иә, по моему. Так, кеттік, бізде бере береді. Мына жерде де аша алмаймыз, мысалы. Так. Так, мынау что за? Давайте аша берейікші, достар. Так, кітім жоқ. И все. Так, опа, 85-97-ге енді ашуға болады екен, давайте ашайық. Так, walkout. Мына чё за страна? Мбеппе дейді, Марсельде ойнайды екен, бірақ өзі, мықты-мықты. Ну, нем странаның игроктары мықты деймін, достар. Так, енді біздер деген әдеттегідей, так, жоқ, 5000-ға ашпай қояйықшы, достар. Каждый кірген сайын ойланып кетемін ше, 5000-ға ашайын ба деп ше. Өйстіп кіріп ше, содан қайтып шығып кететінім бар енді. Ну, давайте кеттік, 1200-ге аша берейікші, лучше ше. Өз өзімізді қинамай. Так, давайте 5 рет аша аламыз ғой, иә? Иә, все, 5 рет аша алады екенбіз, кеттік онда. А, жоқ, 4 рет аша алады екенбіз ғой. Так, кеттік. Опа, мынау кумир ма? Так, Франция, РФЗ дейді. Так, мынау кумир ғой, иә? Так, бұл жерде бізге Лизарзу дейді. И все, достар, тоже дым түспеді. Так, енді біздер деген не істейміз, достар? Обмен ашып көрейік. Геройдан. 89-97 әрине. Жетпейді ғой, ё-моё, жетпейді ғой. Енді не шамыз? 87-97-ге ше. Бұған да жетпейді ғой, ё-моё, айналайын ау. Қайсысына жетеді сонда? Бұған да жетпейді ғой, ебать. Не қылды анау? Дымға жетпей қалды, достар. Мынаған да жетпейді ғой, тіпті құдай сақтасын. Мынау ше. Уф, әрең дегенде жетті ғой мынаған. Опа, достар, Вокал, Тоти еще деймін. Италия. ЛЗ. Ой, ема тағы Бастони ма? А, Димарко ғой. Е, дым жоқ, достар, дым жоқ, биылдыққа дым жоқ, короче, ше. Короче, осындай. Так, бізде достар 87-97 ашайын деп жатырмыз тағы да. Так, кеттік. Так, walkout бізде. Тағы Мбеппе кешегі. Кеттік, тағы да бір рет аша алады екенбіз. Так, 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 так. Тоти, Германия. Ой, ема тағы Сани мен Апенда Берари үшеуі түсті ғой алдындағындай. Бә, FIFA, бұл деген уже басқа күн ғой, алдындағы күндікін бермесейші. Мынаны да аша алмаймыз екенбіз. Так. 83-97-ні де аша алмаймыз ғой, еба. Басқа не істеуге болады, достар? Так, мынаны да аша алмаймыз. Мелосты аша алмаймыз, достар, ё-моё. Так, мынаны ашайық. Тым жоқ тоже. Төрт мың самоцветовқа пак ашайық, достар. Так, мына жерден звездный абоненттің 89-ын алып тастайық, достар, бірінші. Сата алмасақ та до конца өтіп тастаймыз әйтеуір осындайларға. Так. Так, бесплатный набор МЛС-ті алып тастай салайық. И потом 1250-ге үш рет ашамыз, достар. Так, осыны ашайық, достар, сосын видеоны аяқтайтын боламыз, достар. Так, я дым түспеді әдеттегідей. Короче, достар, осы видеоны соңына дейін кім көрді, комментарийға жазып кетіңдер. Сіздерге алғысым шексіз, лайктарыңды басып, арнаға давайте подписаться етіп, тез-тез 100 подписчикке жеткізіп, комментарий жазып кетіңіздер. Опа, мынаны да аша салайық. И колокольчик басып, екінші аккаунттарыңыз болса, онымен де жазуды ұмытып кетпеңіздер, достар. Опа, walkout, достар. Так. Корея ма, Жапония ма, что за нападающий. Так, осыны ноунеймдер. Короче, достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Қазақша ФИФА арнасы. Келесі кездескенше.